Композитор, дирижер, домбырашы, Врачқа педагог, халық бар қаһарманы, екен сондай бірдеңе ауыз, соған барып кетті жаңағы. Атағының иегері Нұрғиса Тілен. Арма, ардақты ағайын, қайырлы кеш, патша көңілді көрермен. Қайырлы күн. Аула деген әдемі болып, ағаштар әдемі болып көктеп жатыр. Мына гүлдер, көктемнің лебі әдемі. Күнімізге сәттілік. Раушан гүлдеріміз әдемі болып шығып жатыр. Ағаштардың өңі әдемі болып тұр да, әдемі жасыл. Қайырлы күн. Бүгін Нұрғиса Тілендиевтің 100 жасқа толуына арналған концерт болады біздің мәдениет үйінде. Соған дайындығынан келе жатырмын. Концертке келіңіздер. Көктемнің күні әдемі болып тұр. Ағаштардың барлығы жап жасыл, әдемі түске боялып тұр. Концертте күтеміз. Кешкі сағат 8-де басталады.